Мұғалім деген қасиетті атқа лайық болу, ол менің бұлжымас қағидам, бірінші. Менің ұстанымым, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға. Осы саладағы өзімнің әріптестеріме айтар едім. Үздіксіз ізденіс, өзін үнемі кәсіби тұрғыда жетілдіріп отыру, шәкірт жүрегіне жол таба білу, осының барлық жетістіктің кепілі деп айтар едім. Мен өзім қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі болғандықтан, шәкірттерімнің бойына ең алдымен ұлттық құндылықтарды дарыту өзімнің басты мақсатым деп есептеймін. Өйткені жаһандану ғасырында баланың бойына ұлттық құндылықтарды, ана тіліміздің қадірін түсіндіріп, бойына сіңіріп отыру әрбір ұстаздың парызы деп есептеймін. Қазіргі жаһандану ғасырында оқушылардың бәсекеге қабілетті болуы үшін оның функционалдық сауаттылығын арттыру өте маңызды. Оқушы алған білімін өмірде қолдана алуы, шынайы өмірде сол алған білімнің нәтижесін көре алуы, оқушыларды тек қана ереже бойынша жұмыс істеуге емес, керісінше берілген тапсырмаға өзінің сыни көзқарасын, өзіндік ой пікірін жеткізуге ықпал етеді. Сыни көзқарасты білдіру, бүгінгі таңда шешім шығару, көтерілген мәселеге баға беру, бұл оқушының дүниетанымының жоғары екендігін, білім көкжиегінің жоғары екендігін көрсетеді. Қазіргі таңда оқушыларды көбірек визуалды түрде қабылдайды, оларға ұзақ мәтін берсең оқымауы мүмкін, оқығысы келмеуі мүмкін. Сондықтан көбірек кесте түрінде, диаграмма түрінде, сызба түрінде беруге тырысамын, және оқушылар осы тапсырмаларды қызығып орындайды. Сыни көзқарастағы пікірлерін білдіру үшін көбірек ашық сұрақтар қоямын. Қалайша, неліктен, не үшін олай ойлайсыз деген сұрақтар оқушылардың мысалы ойланып жауап беруін қажет етеді. Бұрын көп жағдайда кім, не деген сұрақтарға жауап беретін болса, қазір ондай сұрақтар төмен деңгейлі сұрақтар болып есептеледі. Сондықтан осы оқушыларды кез келген мәселеге өзіндік пікірін білдіре алатын, көзқарасын білдіріп, тұжырым айта алатын деңгейге жеткізу үшін біз осы сыни бағыттағы функционалдық сауаттылығын арттыру бағытындағы тапсырмаларды көбірек беруіміз қажет. Демек, бұл қатып қалған ережемен жүру емес, оқушымен еркін пікірлесу, еркін сұхбат алаңын құру, бұл өте маңызды деп есептеймін.